Мысық тышқан мен торғайға неге өш? Ерте-ерте-ертеде мысық, тышқан және торғай өте тату тұрыпты. Басқа аң құстар олардың достығына қызығып та, қызғанып та қарайды екен. Күндердің күнінде қылышын сүйретіп қыс келеді. Үш дос суққа тоңып, ашыға бастайды. «Уа, достар, аяз мынау, жұтқышаңдар анау, тарпа бас салуға даяр тұр. Одан да біз адамға барып қызмет етейік. Сонда қарнымыз да тоқ болады, өзіміз де жылы баспанада алаңсыз өмір сүреміз», деп мысық торғай мен тышқанға ақыл салады. Олар әр ойлап, бер ойлап, ақыр осы ақылға тоқтайды. Сөйтіп бір диқанға келсе, үш достың бір ойын диқанда құпалады. Бір күндері мысық екі досының қоңданып, едәуір семіріп қалғанынан қарады. Бәріне берілетін тамақ мөлшері бірдей. Сонда бұл қалай болды, деп ойлайды мысық. Енді ол торғай мен тышқанды аңдай бастады. Сөйтсе екеуі қамбадан ас тоғырлап жеп жүр екен. Жақсылыққа жамандық жасаған достарына ол қатты ашуланады. Арқа жүні күдірейіп, көзінен от шашып, тышқан мен торғайға қарай атылады. Торғай сәл ашық тұрған есіктен лып етіп шығып, ұшып кетеді. Тышқан көп тесіктің біріне зып беріп құтылады. Содан бер торғай мен тышқан мысықтың атау жаулары болған екен. Соңы. Балаларға арналған қазақша контентті қолдай кетіңіз. Ол үшін арнамызға тіркеліп, жүрекшені басып, пікір қалдырыңыз. Өзіңіздің достарыңызбен бөлісіңіз.